Бізде қалай дауыс шығарады? Шыбын бізде ыж. Кәнекей, қайталай ғой. Ыж, ыж, ыж дейді. Екінші бізде мынау не? Кәне, айта қойшы, не бұл? Кәне, бұл бізде маса. Маса қандай дауыс шығарады? Маса бізде ыз, ыз, ыз. Кәні, қайталай ғой. Ыз. Жарайсың. Келесі бізде, бұл бізде балық, суға қайтып жүзеді? Бульк, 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 иә, осылай түседі, иә, суға балық түскен кезде. Кәні, бірге қайталай қойшы. Булк, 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 булк. Жарайсың. Мынау бізде су. Су қалай ағады бізде, а? Қалай ағады? Сылдыр, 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 сылдыр. Кәне, қайталай ғой менімен. Сылдыр, сылдыр. Жарайсың. Мынау бізде бұлт. Бұлтпен бірге бізге не келді? Жел келді. Жел бізде не дейді? Гу, гу дейді. Ал мынау бізде не? Жаңбыр. Жаңбыр қалай жауады бізде? Кап, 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 тырс, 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 кап, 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 тырс, тырс, тырс дейді, иә. Кәні, қайталай қойшы. Жарайсың, жарайсың. Мынау бізде не? Найзағай, иә. Найзағай жерге түскенде қайтеді? Гүр, гүр дейді, иә. Кәні, қайталай қойшы. Жарайсың. Гүр, гүр дейді, иә. Ал мынау бізде кім? Балақай. Балақай не істеп жатыр аяғымен, иә? Аяғы, балақайдың аяғы суды қайтып істеп жатыр аяғымен? Шолп, шолп деп кешіп жатыр, иә. Кәні, бірге айтамыз. Шолп, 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 шолп. Жарайсың. Мынау бізде қар. Қар қайтеді бізде? Қайтып жүреміз қармен? Қармен жүргенде қалай дауыс естіледі? Қырт, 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 иә. Кәні, далаға шығып, егер қар болса, басып көрші аяғыңмен. Қандай дауыс естіледі екен? Қырт, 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 қырт. Кәне, қайталаймыз. Қырт, қырт. Жарайсыңдар. Осыны күнде қайталап тұрыңдар және лайк басуды ұмытпаңдар.